ауруды дер кезінде емдеп бұның алдын алмасақ, ертең бұл өзін емес, бүкіл өзгені қоғамды құрдымға жіберетін өте үлкен қателіктері бар. Қазіргі жастар қай нәрсенің дұрыс, қай нәрсенің бұрыс екендігін білмейді. Кезінде Сирияға кеткен азаматшаларымыздың өзі ожақтан келіп, қолынан жетектеп ешкім алып кеткен жоқ. Неге? Тіпті осы жерде мал мүлкін сатып, дүниесін, көлігін сатып өздері кетті. Кетуіне де себеп болған осы Кастекске секілділердің видеолары жалған. Террорлық топтарға насихаттаушы бұндай уағызшылар осылай келеді. Зайырлы қоғамдағы басшыны айыптайды, кейін басшыдан кейінгі не ол парламенттік жүйе. Сирияға уағыздаушылардың негізгі мақсаты да осы. Бүкіл қоғамымызды құрдымға жіберіп, енді не істейміз? Айналамыздың бәрі кәпір. Ана президент те кәпір, жүрген милиция да кәпір, мына жақтағы үкім де кәпір. Тіпті намаз оқитын көршің болып тұрса да милициян кәпір болғаннан кейін, бұл ел де саған үлкен әлемді 9-шы орында алып тұрған жерімізде бізге тар болып көріне бастайды. Бұндай уағызшылар осындай жолдармен, осындай кезеңдермен қоғамнан адамдарды тұлғаны ұзақтатып, өзіне жақындатып, кейін енді шарасыз қалғаннан кейін бұл осы кезеңдермен келіп, ең соңғы фәтуасында бір кезетте адамдарды елден бездіріп, үлкен оттың ортасына апарып тасауы бұл өте оңай нәрсе. Өйткені бұған дейінгі уағызшыларда бірден алғашқы уағыздарында қане джихадқа, қане Сирияға деген сөздерді ешқайсысы айтпаған. Ақырын-ақырын кезеңдермен өзінің жеп жүрген тамағынан ұзақтатады, анасынан ұзақтатады, мемлекетінен, басшысынан, жерінен ұзақтатады. Шарасыз қалғанда міне біз осындай халифат мемлекет құрып жатырмыз. Бұл жақта бәрі Алланың заңымен, Алланың шариғатымен. Олай болса бар өміріңді, қалған жаныңды осындай бір кәпір мемлекетте өткізгеннен көрі осы бір жер жүзіндегі ең жәннаттай болған, халифа болған мұсылман мемлекетінде өткізуін керек деген жалғыз уағыздарымен, насихаттарымен таяу шығысқа бірақ алып баруы өте қауіпті. Бұлар енді бұл интернет әлеуметтік желі саласын өте жетік меңгерген ғой. Осыдан бір 10 жыл, 20 жыл бұрын осы ақпарат заманы дамымай тұрған кезде қазақ қоғамында таблиқшылар, дағуатшылар деп көше-көшені кезді, әр жерлерде жүрді. Қазіргі кезде заңмен тыйым салды, өйтіп жүрсе ұстайды, көзге көрінгенде жабады, тиісті жауапкершілікке тартатын болғаннан кейін жеңіл жолдармен міне әлеуметтік желі арқылы кейбір көп парақшаларды қарайтын болсақ, бұлар көркем насихат сөздер, жағымды әңгімелер деген секілді аккаунттармен ашып, түрлі жолдармен жастарды өзіне тартуда. Ислам дінінде 4 мазхаб дейміз, үлкен ұлы мектеп ғалымдарының ешқайсысы бұндай үкім бермеген.